Ассалаумағалейкум, қадірлі көрермен. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының соңғы мәліметтеріне сүйенсек, жылына миллионға жуық адам өз-өзіне қол жұмсайды. Мамандар бұл құбылыс 2020 жылға қарай 1,5 есеге артады дейді. Болжам дөп түсер болса, өз өмірін өзі қиятындардың саны әлемнің әр түкпірінде соғыста мерт болғандардан да асып түспек. Мұндай эпидемияның біздің елде белең алуына не себеп? Оның алдын алудың жолдары қайсы? Барынша бағамдап көрейік, бізбен бірге болыңыздар. Алла тағала адамға бір өмірге деген құштарлық берген. Бітпейтін құштарлық. Адам сонда қарап тұрып, баласынан айырылып жатыр деген сөз. Әр адам өзінің баласымен жақсы сырласып сөйлесу керек. Енді жалпы негізгі себебі суицид жасаудың ол жалғыздық. Суицид терминін 1947 жылы итальян психологы Дезен енгізген. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне жүгінсек, Қазақстан әлем бойынша 100 мың тұрғынға шаққанда 53-і өзіне қол салу оқиғасы көрсеткішімен алдыңғы орындардың бірінде. Суицид деген бұл адам қатты бір қиыншылыққа шалдыққан кезде дұрыс емес жолдың, сол қиыншылықтан дұрыс емес жолдың шығу әдісі. Негізінен суицидтің негізгі себебі бұл адамның өмірден мән таппау, өмірдің құнсыздану. Психологтардың пайымдауынша, өмірден көрі өлімді таңдайтындардың 19% қандай да бір жазадан қорыққандықтан, 18% жан дүниесіндегі қайғыны көтер алмағандықтан, тағы да 18% отбасындағы жайсыздыққа төз алмағандықтан, 6% махаббат майданындағы сәтсіздікке көне алмағандықтан көз жұмады екен. Жалпы, суицидтік әрекеттің негізгі екі түрі болады. Біріншісі – деструктивті, яғни көрнекі құбылыс. Нақтырақ айтсақ, олар өлгісі келмейді. Тек осы әрекеттермен өздеріне назар аудартқысы келеді. Кейбіреулер, мысалы, жастар үлкен болса да, бірақ өз-өзіне көңіл аудару үшін жасайтын іс-әрекет болады. Бұның жасауына себеп болатын оқиғасы өзімнің қадірімді арттырам деп ойлайды. Мысалға, отбасында жүрген кезінде, ағайын туыстарымен жүргенде, достарымен жүргенде бір қадірі түсіп, бір нәрсеге бір жаман бір іс қылығы әшкере болса адамға, жағымсыз бір нәрсесі. Сонда күйінгеннен осы мен өлсем ата-анам артымнан жылап, қаншама адам жылайды деген түсінікпен өліп жатқандар қаншама. Мамандар мұны өте қауіпті құбылыс дейді. Өйткені келесі талпынысы қазақ ауласып жатады. Ал суицидтің екінші түрі ол шынайы суицид, яғни өлімге белін бекем байлағандардың әрекеті. Көңіліне қаяу түскен, бойын шарасыздық пен сенімсіздік жеңген, сүйікті ісінен жерінген, ұйқысыздыққа ұрынған, өзіне қол салуды ойлағандардың көбісі жүйкесі жұқарған жандар екенін психолог ғалымдар дәлелдеді. Мамандар өз-өзін өлтірудің себебін сансаққа жүгірткенмен барлығы негізгі 2-3 мәселеге кеп тіреледі дейді. Негізгі себебі суицид жасаудың ол жалғыздық. Ал жалғыздыққа көп жағдайлар алып келуі мүмкін. Ол ұрысу, мысалы, басқа адамдардың оны түсінбеуі, немесе мысалы көңіл күйінің болмауы деген сияқты. Жауапсыз махаббат дейді ғой, иә. Екінші себеп бұл жерде адамның қалай, мысалы, қиыншылықтан жалпы қалай шығады, соған байланысты. Және ол кішкентай кезінен қалай үйреткен, қиыншылықтан қалай шығу керек екен, соған байланысты. Өйткені иманды адам жастайынан жанын Алланың аманаты деп түсінеді. Сондан иманды адам жастайынан жанның иесі Алла, жанды берген Алла, жанды уақыты келгенде алатын Алла деп түсініп, сол аманатқа қиянат жасамауды үйренеді. Екінші бір себебі біздің қазақи тәрбиенің қате кеткендігінде. Мысалы, біздің ата-аналарымыз балаларын өмірге әкелген кезде оларды не деп тәрбиелейді?
өмір деген ғажап, өмір деген ылғи бір даңғыл жол, өмір деген қызық, сені алдында тек қана қызық күтіп тұр деп тәрбиелейді. Ашын менде қазақтың тәрбиесінде өмір дегеніміз ол бейнет деп тәрбиелеген. Яғни баланы жастайынан өмірге дайын болуға үйреткен. Мысалы, осы қазақ дүниетанымды білдіретін Мағжан Жұмабаевтың өлеңі бар. Сонда айтады Мағжан Жұмабаев, бұл өмір ойын емес дейді, бейнет жері. Қылғанға адал еңбек зейнет жері. Өмірдің бір мүшесі бола алмассың, тамшылап маңдайының ақ байтеріп. Бәрін айтта бірін айт, әйтеуір суицид атты суық өлім статистикасы сұмдық. Ғалымдар бұл абыройсыз өлім көбінесе өмірдегі таршылық, материалдық тапшылықтан, одан қалса ақыл-есі кемдіктен болады деген болжам айтып келеді. Алайда бай немесе мансапты адамдардың өзін-өзі өлтіруін қалай түсінеміз? Мысалы, америкалық ірі қаржы компаниясының қожасы миллионер Картик Раджарам өзінің әйелі мен екі баласын өлтіріп, соңынан өзін опат қылды. Алпауыт консалтингтік компанияның негізін қалаушы атақты бай Терри Деля Вилюше де жарық дүниемен өздігінен қош айтысқан, жылжымайтын мүлік сататын әлемге әйгілі бай Стивен Гуд өзін-өзі мерт етіп тынды. Ал мансаптыларға келсек, 2007 жылы Жапонияның ауыл шаруашылығы министрі пәтерінде асылып қалған. Кеңес үкіметі кезінде министр болған жалғыз әйел Екатерина Фурцева да өз өмірін өзінің қолымен қиды. Бұл жалғаннан пана таппай, өмірден баз кешкен шен шекпенділер сандық көрсеткіш жағынан жарлы жақыбайларға дес бермей тұр. Біреу тоңып секіреді, біреу тойып секіреді. Демек, мәнсап байлық баянсыз екен. Сонда кеудедегі рухани бос кеңістікті қалай толтырмақпыз? Мен қазақтың ұзына бойы тарихында бұндай фактын кездестірмеппін. Өз-өзіне қол салып деген. Неге өйткені ескелді би айтады ғой, ұлың қайрап қойған қылышың, қыз өрісің, келінің үйдегі басып қойған күрішің, әйел сенің ырысың, қиямет, не дейді, қиямет көрсең де ғұмырдан табаның таймасын тұғырдан. Сонда қазақтың сол 19-шы, 20-шы, ар жағындағы 18, енді біздің білетін бергі тарихта қазақтың иманы өте берік болғанға ұқсайды. Бүкіл әлемдік денсаулық сақтау ұйымы барлық елдердегі суицид көрсеткішін үш топқа бөліп қарастырады. Біріншісі жоғары және өте жоғары деңгей. Ол елдердің қатарына Қазақстанда кіріп үлгерген. Нақтырақ айтсақ, бірінші орында Литва, екінші орында Белоруссия, үшінші орында Ресей, тағысын тағы жалғаса береді. Қазақстан 9-шы орынға жайғасқан екен. Басқа кімдер бар деп үңіле қарасам, тізімнің ең соңында шариғатты берік ұстанатындар: Сауд, Кувейт, Оман, Ливан, Әзербайжан секілді мемлекеттер. Қара түнекте қаптап келе жатқан бұл зұлмат мұсылман елдерін неге айналып өтеді? Өйткені олар жан Алланың адам баласына берген аманаты екенін, өз өмірін қию сол аманатқа жасалған қиянат болатынын, ауыр күнә жасағандығы үшін қияметте жауапқа тартылатынын да жақсы біледі. Енді біз осы нәрселерден білеміз, шариғатымыз бұл нәрсеге не деген. Шариғатымыз өте қатты тыйым салған. Адамның өлімі былай тұрсын, өзіне бір зиян келтіруге, ауырып қалатындай жағдайдың өзінен сақтану керек екендігін әмір еткен. Не сонда жан шығу деген оңай нәрсе деп ойлайды ма? Ұйықтап кеткен сияқты өле салу деген нәрсе жоқ ол. Алланың елшісі болған пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям өлім келген уақытта қатты қиналғандығы, су аузына тамызып отырғандығы, шекесінен қатты-қатты тер шығып, бір рет талып кетіп есін жинаған кезде инна фил маути ласакарат, өлімнің ащы дәмі бар деп. Сонда ол пайғамбардың қиналып кеткен нәрсесін сонда оңай ұйықтап өле салам деп ойлаймын. Адамның мақсаты мынау иманның негізгі шарттарының бірі ол ахиретке деген сенім. Яғни осы менің әрбір амалым, әрбір өмірім, әрбір сәтім, әрбір қылығым бұның бәрі жазылып жатыр амал дәптеріме. Және осы мен жауап беремін. Және мен осы өмірге иманның азығын жинауға келгенмін деген адамның меніңше бұндай ойлармен ойлауға қақысы да болмайды, бұндай ойлар оны ектейді алмайды. Әр елдің өз қайғысы бар. Бір елдер халқын кедейшіліктен құтқара алмай зар илеуде. Бір ел жаппай жұққан дерттен, енді бірі соғыстан, зілзаладан зардап шегіп жатыр.
Ал біз баяндаған дәл осы жан дерті бүкіл әлемге тән құбылыс. Сауалнама жүргізіп, немесе статистиканы сайратып, суицидтің санын анықтап қою мәселені шешпесі анық. Мамандар, біз салдарымен алысқаннан гөрі себебімен күрессек, нәтиже шығара аламыз дейді. Және бұндай мысалы суицид туралы жалпы ойлайтын адамдар болса, психолог қаралу керек, және өзінің жанұясында басқа мысалы отбасы мүшелері осы мүмкін мамасы жағынан немесе папасы жағынан осы суицид арқылы шыққан адамдар бар ма, соны біріншіден зерттеу керек. Өзінің мысалы ойларын бақылай алса, сол мәзетте, сол кезде жақындарына айту керек біріншіден. Иә? Ал бірақ кейбір адамдар мысалы өзінің ойларын енді олар енді не могут контролировать. Иә, бұндай кезде тек қана психиатрларға оны апару керек. Егер мысалы сіз байқасаңыз, жақын адамыңыз өз-өзіне бір-екі рет мысалы қол жұмсаған болса, оны міндетті түрде тек қана мамандарға көрсету керек. Шайтан адамды азғырған кезде үш тараптан азғырады дейді. Төрт тараптан: алдынан, артынан, оңынан, солынан дейді. Сонда алдынан азғыру дегеніміз адамның үмітін кесу. Сонда ол алдынан адамды азғырған кезде адамның шын мәніндегі алдында ештеңе жоқ, өмірі мәнсіз, құнсыз қылып көрсетеді екен адамның. Еліміздегі әлеуметтік желілерде, нақтырақ айтсақ, ВКонтакте және Лентаруда балалар мен жасөспірімдерді өлімге, суицидке итермелейтін ажал ойындары пайда болған. Әуелі Ресейден бастау алған бұл ойын Қырғызстан соғып, енді міне Қазақстанға жетіп үлгеріпті. Бұл ойындардың артында кімдер тұр және олардың мақсаты не? Әркім түрліше пайымдайды. Осы мәселеге қатысты қазақстандық құзырлы органдар қазірден бастап алдын алу шараларын жүргізіп жатыр. Күтпеген тұстан жылт етіп шығып, баланың бар назарын өзіне аударатын виртуалды әлемнің жыры тым қорқынышты. Балғын санаға өлімнің уын сеуіп, дән етіп өсірмек ниеттегі белгісіз қуаяқтар енді бүгін баланы өлімге итермелеу кәсібіне кіріскен. Ауылымыз аралас, қойымыз қоралас жатқан Ресейден келген ойын көк кит. Мені сағат 4:20-да оят, жүгір немесе өл деген атпен бүгінгі күні жасырын жұмыс істеп жатқан көрінеді. Құзырлы органдар да бақылау шараларына кіріскен. Көрінген таудың алыстығы жоқ, сондықтан сақтықта болайық. Құрғау органдар арқылы ол солар жұмыс істейді да, сондай топтармен. Бұл топтардың мақсаты әртүрлі. Ақша алу жасөспірімнен, немесе саясатты түрде адамның санын азайту мысалы, сондай өте күрделі тақырыптар, иә, бұл күрделі мәселе бойынша болады. Және тағы да басқа бір өзінің бұны зерттеу керек, мен біраз жалпы айтып отырмын. Бірақ бұндай топтар бар, көбінесе ол жасөспірімдерге арналған топтар. Қатыгез қайсы бір сағатта өмірді келеді тастағың, сонда да үмітті жоғалтпа, қаралы күндер қашпағын, сабыр ет, тоқтау қыл, шеше біл, тағдырың ол оғын жолдаса, өзің ақ ойлашы несі өмір қуаныш қайғысы болмаса. Қай жерде тіршілік өмір бар, сол жерде қуаныш қайғыда. Болса да алдың құз, артың жар, төзе біл, өмір сүр, айнама. Мұқағали Мақатаев. Тағдыр талқысы тауқыметті болса да, торығудың торы қалың шырмаса да, бұлдыр бұлттың астынан әрдайым күлімдеп күн шығатын есте ұстайық ағайын. Алла амандықта жүздестірсін.